Астана Бесауылының тұрғыны Қанат Исаханов ауа райын алдын ала болжайды. Қырды өскен азамат табиғат құбылыстарын жан-жануар, аң-құс, балық және өзге де жәндіктердің әрекеттері арқылы бақылайды. Шаруа соған байланысты тірлігін қамдайды. Оның айтуынша өзге түліктерден бұрын қой жеріміздің климатын тез сезінеді. Мысалы, қойдан алайын, мен қойдың соңында көп жүремін ғой. Қойдан алсаңыз, қой бір 6-7 күн бұрын бір-бірімен сүйісіп сұмдық болады. Мазасызданып, сүйісіп, маңырап сүйтеді. Бұл сол бір 6-7 күндер жобасында күн суытады. Күн суытады. Мына жыл қойнақтайды мысалы. Сиыр жөтеледі осының бәрі ертеден қазақ өзіне тәжірибе қып жинап отырған ғой соның бәрін. Ертеден қазақ біліп отырған. Мысалы мына күн батып бара жатады кейде кешке жақын. Бұлтқа батып екі құлақтанса көп ұзамай күн бұзылады. Күн құлақтанса күрегіңді сайла, ай құлақтанса азығыңды сайла. Қанат Исаханұлы толысқан туған айға қарап, келер мезгілдің суық немесе жылы болатынын күні бұрын біледі. Бұл еңбек адамының бірнеше жылдық зерттеуінің нәтижесі. Айтуынша, әркім ауа райын болжай алады. Бұған тек ізденіс керек дейді ол. Мысалы, алдағы қыстың қаншалықты қаһарлы болатыны қазан айына байланысты екен. Енді оны ақыраптың 6 күні шешеді. Ақырап деген октябрьдің ескіше бірінен 13-іне дейін болады. Сол 6 күнді қарап отыру керек. Соғыны жел оғынан тұру керек. Жақсы бір мамыржай, бір ала болып шығып, сонда бір мамыржай күн болады ғой. Ал енді ол соғыны күн ыстық болса, қыс қатты аяз болады бірінші күні. 6 күн шешіп кетеді соның. Мына мысалға алуға болады, біз мынау Донға көштік. Сонда жаңағы ақыраптың бірінші күні өтіп атты, бірінші күні. Күн керемет ыстық болды, екінші күні тағы ыстық болды. Соның үшінші күні күн мамыржай болды. Сонда біз мына Доңда отырғанда керемет 40-45 градусқа дейін екі ай аяз болды. Қазір современный қойшымыз ғой біз. Қанат Исаханов, қой өсір, өнімі оның көл көсір деген нақыл сөзді жиі қайталайды. 70-ке таяған зейнеткер малды қыста атпен, жазда квадроциклмен бағып шаруашылығын шалқытып отыр. Әккі бақташы бізге өріп кеткен малды қайырып тоқтатудың әдісін де бөлісті. Мынау мен қой үркітетінім, осы мен қойларды үркітіп отырам, жалп-жалп еткізіп. Неше түрлі дауыс шығарып отырсам, күнде ұмыттырып отырып. Қатты айғайсам, деп шиқылдап қасына барсаң да керемет үркеді ол. Қой негізі күйлі болса жақсы үркеді, семіз болса. Ал енді ол арық болса, қалай айғайласаң да керек қылмайды, қалай ұрсаң да керек қылмайды. Еңбек адамы төрт түліктің қандай жайылымда жақсы семіретініне де қанық. Мысалы, бұл жиенбек жайлауы. Алқапта төрт түлік еркін жайылады, тіпті күздің ортасына дейін шөбі жап-жасыл болып жатады. Асар деген осы жақта ру бар. Сонан бір бала жаңағы жетімде қалғанда, мына жерді осы атырапты жиеніне берген дейді. Сонан бұл жиенбек аталған екен дейді. Ал енді мұның шөбі сиыр малына керемет қолайлы. Сиырға қолайлысы бұл аңғай өлкі ғой, көріп тұрсыздар. Аңғай өлкі, сондықтан маған сиыр мал қолма-қол семіреді, қолма-қол есін жинайды. Қанат Исаханұлы 2006 жылы шаруа қожалығын ашқан. Бүгінде үйір-үйір жылқысы, табын-табын ірі қарасы бар. Қой өсіріп пайдасын көріп отыр. Кейінгі жылдары өте өсімтал жануар ешкіні де баға бастапты. Себебі қой сиыр орта есеппен жылына бір рет төлдесе, ешкі жылына екі мәрте, көбінесе егізден лақтайды. Ешкінің сүті, еті деген жеңіл, жаңа қойдікінде емес, оныңқа ең жеңіл. Ерінген жоқпыз, оны мен өтірік айтып көрем, мына еңбектің арқасында өсті мына мал. Қақаған қыста сұмдық жауындар болады, керемет борғандар болады, тік көрінбейтін. Соның өзінде біз бағып, мен бір шана шөп шашқан адам емеспін, любой боранда шығарып отырдым мен осы қойды. Қой малы даладан жайылғанды жақсы көреді. Даланың шөбінің жаны бар ғой, мынаның тамыры болады. Кәсібінен нәсіп тапқан ол, балаларын еңбек етуге баулып жүр. Күнделікті атқарылатын мұндай шаруаның бәрі бейнетті болғанымен, еңбекші отбасы үшін бұл жан рахаты.